Қайырлы күн достар, Word бағдарламасын үйренудің екінші бөлімін жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта Word'тың интерфейсі туралы айтамын, яғни программаның көрінісі. Егер сіздерде Word бағдарламасы жоқ болса, онда төменде описанияда ссылка қалдырып кетемін. Word бағдарламасын интернеттен қалай жүктеп, компьютерге орнатуға болатыны туралы. Егер де сіздерде Word'тың ескі версиясы болса, мысалы 2007 немесе 2010 жылғы версиялар, онда ол версияларды удалить етіп, қайттан жаңа версия орнатқандарыңыз дұрыс болады. Себебі мынау видеода көрсетіліп жатқан сабақтар ол сіздерде сәйкес келмеуі мүмкін. Мысалы, менде орналасқан элементтер сіздерде басқа жерде орналасуы мүмкін, немесе мүлдем жоқ болуы мүмкін. Сол үшін жаңа версияны орнатқандарыңыз дұрыс болады. Егер де барлығы дайын болса, онда сабақты бастаймыз. Мына жерде көріп тұрғандарыңыздай, бізде барлық инструменттер, барлық вкладкалар, параметрлер осы экранда орналасқан. Әрине, бұл жерде элементтер өте көп. Сол себепті көп адамдарда жаңағыдай қорқыныш туындауы мүмкін. Мысалы, мен мынаның барлығын қашан үйреніп боламын деген сияқты. Бірақ онда тұрған ешқандай қорқыныш жоқ, одан қорықпаңыздар. Біз қазір программаның әрқайсысын бөліп неге қайсысы қандай қызмет атқаратынын айтып талқылап өтеміз. Сол үшін бұл жерде ешқандай қиындық жоқ деп ойлаймын. Мысалы, барлық программаларда бар білесіздер. X, яғни программаны жабу, оны кішірейту, немесе свернуть етіп бізден жасырып тастау. X-ті бастақ білеміз, ол программа бізде Word программасы жабылады, және оның қасында свернуть в окноны бассақ, бізде терезе кішірейеді. Қайтадан басатын болсақ, бізде полный экран, яғни экранның барлық көлеміне дейін үлкейеді. Оның қасындағы свернуть, яғни біз басқа браузерге немесе басқа жерді ашу үшін пока программаны жасырып қойсақ болады. Ол бізде астыңғы нижний панельде тұрады. Қайтадан бассақ, бізге қайттан жаңағы өзіміздің документіміз ашылады. Келесі значок, ол бізде параметры отображения ленты. Лента дегеніміз, ол бізде мына осы блок, бұл жерде барлық инструменттер орналасқан. Яғни, жаңағы значок арқылы осы лентаны бізге ыңғайлы қылып настроить етіп қойсақ болады. Бұл значоктың ішінде 3 параметрі бар. Біріншісі автоматически скрывать ленту, екіншісі показать вкладки, үшіншісі показать вкладки и команды дейді. Егер бірінші параметрді таңдайтын болсақ, автоматически скрывать ленту, бізде лента жоқ болып кетеді. Яғни тек қана бізде парақ қана тұрады, басқа ешқандай настройка көрінбейді. Бұл режим не үшін керек? Мысалы, кітап жазатын адамдарға осы режим керек болады, өйткені ана жердегі инструменттер адамның ойын бөлмеу үшін, тек қана өзіңіз рассказ немесе басқадан нәрсе жазатын болсаңыз, осы режимге қойып, кез келген өзіңіздің ойыңыздағы жаңағыдай мақалаларыңызды осылай жаза берсеңіздер болады. Егер де жаңағыдай инструменттердің арасынан бір параметрді таңдау керек болса, онда мына жоғарыда осы жерде 3 точка бар, соны бастық, бізге уақытша керекті вкладкалар, инструменттер шығады, керегін таңдап аламыз, және де қайтадан ақпараққа өтсек, қайттан бізден жасырылып жоқ болып кетеді. Оның ішіндегі екінші параметрі показать вкладки. Ол бұл жерде тек қана вкладкалар көрініп тұрады. Оның ішіндегі инструменттері жасырын түрде болады. Мысалы, біз главная вкладкасын бассақ, соның ішіндегі инструменттерді көрсетеді. Мысалы, вставканы бассақ, вставканың ішіндегі инструменттер, яғни әр вкладканың ішінде орналасқан инструменттерді, керек параметрлерді таңдап алсақ болады. Кейін қайтадан жазатын болсақ, бұл бізден жасырын болып кетеді. Бірақ вкладкалар сол күйінше тұрады. Ал үшінші параметр, бұл жерде показать вкладки и команды, бұл бізден ешқандай вкладканы немесе элементтерді жасырмайды, яғни барлық элементтер бізде көз алдымызда көрініп тұрады. Одан кейін бізде жоғарыда ортада документтің аты тұрады, яғни название документа. Документтің атауын біз өзіміз білеміз, қалай жазып қойсақ та. Мысалы, бірінші документ создать еткен кезде, ол стандартты түрде документ 1 Word болып осылай шығады. Бұл жерге өздеріңіз білесіздер, қалай жазып қойсаңыздар. Мысалы, резюме істейтін кезде, немесе басқа бір документ жазатын кезде, документті сохранить ететін кезде өздеріңіз осы документтің атауын бересіздер.
Одан кейін бізде мына жерде жоғарыда сохранить, назад деген осы элементтер орналасқан. Бұл элементтерді біз өзіміз настроить етіп қойсақ болады. Мысалы, мына жерде тұрған настроить панель быстрого доступа деген төменге қараған стрелканы бассаңыздар, мына жерден керек нәрселерге птичка қойсаңыздар болады. Мысалы, мен қазір барлық птичканы алып тастайын. Так, вернуть. Болды. Мысалы, менде қазір мына жерде еш нәрсе жоқ. Яғни бұл жердегі элементтер быстрый доступ деп аталады. Яғни осы жерден өздеріңізге керек элементтерді таңдап алсаңыздар болады. Мысалы, менде бұл жерде сохранить, одан кейін отменить және вернуть, одан кейін быстрая печать. Яғни сохранитті, мысалы, документке жазып болғаннан кейін, мына жерде мына дискетаның значогын басатын болсақ, автоматически сразу сохранить етіледі. Былайша біз файл немесе кіріп сохранить деп пультті таңдап жүрмейміз. Тез сақтау керек болса, осылай бассақ болады. Яғни сол сияқты, мысалы, мына жерде принтердің значогы бар. Біз парақты шығаратын болсақ, мысалы, файл, печать кіріп, осы жақтан настройкаларын беріп істейміз. Ал, мысалы, срочно шығару керек болса, мына жоғарыда тұрған значокты баса салсақ, бізде сразу принтерден документтер шыға береді. Әрине, бұл принтер туралы, бұл сабақтарда келесі бөлімдерді айтатын боламыз, пока бізге қатысы жоқ. Жай мына жерде быстрый доступта осылай өздеріңізге керекті, мысалы, создать, открыть сияқты элементтерді таңдап қойсаңыздар болады. Келесі бізде вкладкалар. Бұл жерде бірнеше вкладкалар орналасқан. Олар файл, главная, вставка, дизайн, макет, ссылки, рассылки, рецензирование және вид. Бұл жерде әр вкладканың ішінде өзіне керекті инструменттер орналасқан. Бұлардың барлығын кейінгі сабақтарда талқылайтын боламыз. Және одан кейін осы вкладкалардың соңында мына жерде мынандай лампа бар. Мысалы, чего вы хотите сделать деп жазылып тұр. Мысалы, кейде бір керекті параметр, керекті инструмент есіңізден шығып кеткен болса, осы жерге жазып, іздеп тауып алсаңыздар болады. Мысалы, документтің номерін қою керек болса, бірақ атауын дұрыс жазу керек. Мысалы, номер страницы деп жазатын болсақ, мына жерде добавить номер страницы деген инструментті бізге тауып береді. Яғни кез келген естеріңізден шығып кеткен инструментті осылай іздеп тауып алуға болады. Және келесі, мына жерде вход және общий доступ деп тұр. Бұл былайша айтқанда маңызды емес. Егер сіздерде Microsoft-тың аккаунты болса, онда сол аккаунтпен кірсеңіздер болады. Келесі бізде ортада осы біз жұмыс істейтін парақ орналасқан. Біз документ жазу үшін обычно A4 форматын қолданамыз. Яғни сол A4 көлеміндегі форматтың, яғни образицы. Яғни барлық нелер, тексттер осы ақ парақтың ішіне жазылады. Және де астында осы параққа қатысты анықтамалар көрсетілген. Мысалы, бізде мына жерде страница 1 из 1 деп тұр. Бұл дегеніміз, бізде қазір мына жерде тек қана бір ғана страница бар, бір ғана бет бар. Мысалы, қазір тағы да страница қосайық. Мына қазір бізде документімізде 10 парақ бар, 10 страница бар. Сол 10 страницаның қазір біз бірінші страницасында тұрмыз. Мысалы, төменге қарай түсіп, примерно орта жағына баратын болсақ, мысалы, қазіргі біздің мынау жазып атқан документіміз, ол бізде 5-ші страница. 10 страницаның 5-шісінде тұрмыз. Яғни осы жерден сол қай парақта тұрғаныңызды, немесе документте неше парақ бар екенін көрсеңіздер болады. Ал число слов дегеніміз, ол біздің документімізде неше сөз бар, соны көрсетеді. Сөзді әріппен шатастырмаңыздар. Бұл жерде әріпте емес, сөзді көрсетеді. Мысалы, мен қазір мына жерге бір көп әріптер жаздым, оны пока біз пробелді баспайынша бір сөз деп қабылдайды. Мысалы, тағы екінші сөз жазамыз, үшінші сөз жазамыз. Әр пробелді басқан сайын бізде мысалы сөз болып есептеледі. Мына жерде соны число слов деп көрсетеді. Одан кейін мына жерде русский, ол бізде раскладка клавиатуры
қандай тілде тұр, соны көрсетеді. Мысалы қазір менде русскийда тұр, мына жерде соны русскийді көрсетіп тұр. Ал егер біз оны ағылшын тіліне қоятын болсақ, мына жерде бізде документіміз ағылшын тілі болып өзгереді, яғни раскладка клавиатура. Және де оң жақта мынандай кітаптың белгісі бар, режим чтения деген. Режим чтениеде ол дайын документті тек қана оқуға арналған. Ол жерде біз жаза алмаймыз, тек қана бір документтерді немесе электронды кітаптарды осылай оқысақ болады. Қайтадан документті жазуға өту үшін разметка страницы деген қасындағыны басамыз. Сол кезде біз документті өзіміз жаза берсек болады. Оның қасында веб документ деген бар, оны кейінгі сабақтарда өтеміз. Ол жерде HTML немесе CSS кодтары жазылған документтерді көрсетуге арналған. Келесі бізде масштаб страницы, яғни бұл арқылы біз документтегі парақтың көлемін кішірейтіп немесе үлкейтсек болады. Плюсты басқан сайын біз документті жақындата түсеміз, оның ішіндегі әріптеріміз де үлкейеді. Немесе минусты бассақ, бізде документіміз кішірейе береді. Яғни алыстан документке қараймыз, кейде бір документтердің қалай тұрған ориентациясын білу үшін керек болады. Кәдімгі қарапайым көрініске апару үшін документ жазуға ыңғайлы, ол 100%. Осы 100%-ке апарып қойып, кез келген документті жаза берсеңіздер болады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Жаңағы мен көрсеткен әрекеттердің бәрін міндетті түрде Word-та қайталаңыздар. Сіздер практикамен жұмыс жасаған сайын, ол сіздердің естеріңізде жақсы сақталып қалады. Келесіде документпен жақсы жұмыс істейтін боласыздар. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар, және де лайк басып, каналды қолдап кетіңіздер. Назарларыңызға рахмет.